Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Эфирде ел мүддесі хабары және оның жүргізушісі мен Дәуренбек Әбдібек. Баспана кілті басқада, құны масқара. Бұл белгілі журналист Еркін Таңатқанұлының баспана жайлы сюжетінде келтірген тіркесі. Әріптесіміз осы бір ауыз сөзге біраз нәрсені сыйдырған. Я, баспана мәселесі қашанда өзектілігін жойған емес. Әлеуметтік желіде көпшілік бас қосқан жерде де қозғалатын басты тақырып осы. Өз елінде қазақтар баспанасыз жүр деген қытыққа тиер қытымыр сөзді де көп естейміз. Мұның соңы әрине биліктің әлауға ұласады. Бірақ ешқашан тегін нәрсе болмайтынын да түсінуіміз керек. Билікте әрекетсіз отыр деуге келмейді. Соңғы жылдары көпшілікті баспанамен қамтуға арналған бірнеше бағдарлама қамтылды. Алайда енді олардың қаншалықты тиімді болып жатқан туралы әрине әңгіме басқа. Қоғамда баспана мәселесінің өзектілігі жойылмауының себебі неде? Баспананы сылтау қып басбұзарлыққа жол беріп жүрген жоқпыз ба? Біздің бүгінгі хабарымызда осы мәселе талқыға салынады. Эфирде ел мүддесі хабары. Бүгінгі біздің тақырыбымыз баспана ауылда арзан, қалада арман деп аталады. Шында осы ауылдан қазір қалаға қоныс аудару үрдісі өте көбейгендіктен де қалалы жерде баспаналы болу әрбір отбасының арманына айналғаны рас. Енді студиядағы қонақтармен таныса отырсақ, Мәди Болатұлы Өтегенов облыстық құрылыс, сәулет және қала құрылысы басқармасының бас маманы. Алмат Зәйтілі Досымхан Қостанай қаласы әкімінің баспасөз хатшысы және Берік Ерназарұлы Оразалин Қостанай қалалық мәслихатының депутаты. Сонымен қатар бүгін біздің студиямызда қонақта Мирам Маратұлы Оспанов Қостанай қаласының тұрғыны. Енді алғашқы сауал осы жаңа айттық, Қостанай жалпы елімізде көптеген бағдарламалар қазір қолға алынып жатыр деп өзімізде күнделікті өмірде көріп жүрміз. Көп қабатты үйлер бой көтеріп жатыр, жаңа шағын аудандар пайда болып жатыр осы облыс орталығында. Жалпы бірінші сауал Мәди Болатұлына, осы Қостанай облысында соңғы жылдары қанша тұрғын үй салынды? Сол туралы жан жақты айтып кетсеңіз. Қаржы қайдан бөлінді, қандай бағдарлама мен мысалы? Саламатсыздар ма? Құрылыс осы ағымдағы жылда құрылысқа барлық қаржыландыру көздерінен 290 мың шаршы метр беру жоспарымызда бар. Бұл дегеніміз 2017 жылмен салыстырғанда 10%-ға көп екендігін көрсетіп отыр. Осы құрылыс саласына биылғы жылы жалгерлік арендалық тұрғын үйге 1,3 миллиард ақша бөлінді. Ол дегеніміз 3-6 үйдің құрылысы жүргізілді. 6 тұрғын үй, көп қабатты жеке жеке. Қазіргі таңда ол 6 үйдің 3 үйі қолданысқа берілді. Бұл аэропорт шағын ауданында 72 пәтерлі 3 тұрғын үй берілді. Және де осы жылдың соңына дейін Северный шағын ауданында, Қостанай ауданында бір үйді беру жоспарда тұр. Және де биылғы жылы Қазақстан ипотекалық компаниясы акционерлік қоғамы бағыты бойынша екі үйдің құрылысын беру тоже жоспарда тұр. 99 пәтерлі тұрғын үй беріледі. Және де осы кредиттік тұрғын үй бойынша биылғы жылы 10,5 миллиард ақша бөлінді. Былтыр 2017 жылы 19 үй құрылысы басталды. Былтыр 4 миллиард ақша бөлінген бұл тұрғын үйлерге. Соның 13-і осы жылы 13 үй беріледі. Және де 2018 жылы жаңадан 22 үйдің тұрғын үйдің құрылысы басталды. Бұл тұрғын үйлердің бәрі облыс орталығында салынып жатыр ма? Облыс орталығынан көпшілік басым бөлігі осы Қостанай қаласында, аэропорт шағын ауданы және юбилейный шағын аудандарында. Және де пилоттық бағдарлама бойынша Қостанай облысының Қостанай ауданы Заречный кентінде
Северный шағын ауданда 179 жеке типтегі үйлер тұрғызылып жатыр. Оның биылғы жылы 111-ін беріледі. Сол Осы жаңағы тұрғын үйлер салынған кезінде енді мына тапсырыс беруші ретінде осы жергілікті билік тапсырыс берушінің міндетін атқарады, иә? Осы сол тұрғын үйлердің құрылысына тапсырыс беру қалай жүзеге асады? Мынау жергілікті сұраныс есепке алына ма? Сұраныс есепке алынады, әрине бұл жерде. Көбіне осы сұраныс осы Қостанай қаласында және Қостанай ауданында көп сұраныс, және де қазіргі таңда Рудный қаласында сұраныс артқан. Былтырғы жылы біз екі арендалық үйді қолданысқа бердік. Енді қазіргі таңда 39-шы квартал дейміз. Сонда қазіргі таңда жобалық сметалық жұмыстар жүргізіліп жатыр. 39-шы кварталдың алаңы уже дайындалды. Қазір жобалық сметалық жұмыстар дайындалып жатыр. Және ол құрылыс жүргендіктен, үй тұрғын үй жүргізілгендіктен бұл жерде инженерлік инфрақұрылым желілерін басты назарда болады. Қазіргі таңда осы су, кәріз желілері, газбен қамту, электроэнергия, телефонмен жабдықтау. Қазіргі таңда осы жұмыстарға ақша қарастырылған, биылғы жылы осы жүзеге асырылып жатыр Рудный қаласында. Және де Қостанай қаласында тағы да айта кетерлік осы инженерлік желілерге тоқталып кетсем, қазіргі таңда бізде жаңа шағын аудан, юбилейный шағын аудан былтырдан бастадық. Юбилейный шағын ауданында қазір құрылыс өте қарқынды жүріп жатыр деп айтуымызға болады. Мемлекет қаражат есебінен және жеке құрылыс салушылар есебінен құрылыс салушы компаниялар ауқымды жұмыс атқаруда қазіргі таңда. Сол инженерлік инфрақұрылымға біз биыл 7,5 миллиард ақша бөлінген. Оның басым бөлігі республикалық бюджеттен бөлініп жатыр. Және де тағы осы құрылыс алаңдары жағы айтып отырсыз, сұраныс бар ма? Қазіргі таңда біз юбилейный шағын ауданын салып жатыр. Келесі жылы аэропорт шағын ауданын аяқтау жоспарымызда бар. Және де тағы да құрылыс алаңдары, біз Қостанай қаласында Береке жаңа шағын ауданын қазір жобалық сметалық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қостанай ауданында жаңа тағы да Затобол кентінде Бәйтерек, Мичурин ауылында Нұралем шағын аудандарын қазіргі таңда жобалық сметалық жағы кәріз, инженерлік және үй құрылысын. Яғни инфрақұрылыммен қамту, жаңа үйлер салынатын шағын ауданды. Ал осы дұрыс, енді тұрғын үй жайдан жай салынбайды, жаңа сұраныс есептеліп салынады дедіңіз. Ал осы сұраныс қалай есептеледі? Ол бір белгілі бір жаңағы үйдің кезегіне тұрып, үй алуға өтініш берген адамдардың есебінен бе, әлде басқаша бір тетіктері бар ма соны баспанаға деген сұранысты есептеп шығарудың? Қазіргі таңда осы кезекте тұрған Қостанай облысы бойынша 25 мың адам кезекте тұр. Бұл дегеніміз олардың бәрін тегін үй алудың кезеңінде емес қой, жалпы баспанаға мұқтаж адамдарда. Бұл жер телімдеріне сұраныс берген адамдар ма? Жоқ, бұл жерде үй кезегінде тұрған адам 25 мың адам. Биылғы жылдың өзінде біз 3000 пәтер үй беруді жоспарымызда бар. Және де осы жаңа шағын аудандар, бізде айтып отырмыз ғой, жаңа Береке, юбилейный шағын аудандар. Олар мысалы юбилейный шағын ауданда бізде 10 мың адам мысалы. Береке ауданына 10 мың адам. Сонда мен ойымша осы 10 мың адам болған, 10 мың адам ба әлде 10 мың отбасы? 10 мың пәтер. 10 мың пәтер. Беру ойымызда бар, жоспарымызда бар.
Яғни бұл біз биылғы жылы аэропорт шағын ауданын келесі жылы аяқтаймыз. Қазіргі таңда енді қарқынды юбилейный шағын ауданы жүріп жатыр. Юбилейный шағын ауданы 20-21 жылдары аяқтау. Президенттің 5 әлеуметтік бастамасында 7-20-25 бағдарламасы қабылданды. Бұның ерекшелігі қандай сонда? 32 осы ағымдағы жылдың 2018 жылдың 31 мамырында елбасымыздың тапсырмасы бойынша мен 7-20-25 әрбір отбасыға баспанамен қамтамасыз ету ипотекалық кредиттеу бағдарламасы бекітілді. Қазіргі таңда осы 7-20-25 бағдарламасын ақпараттандыру, халықты жұмылдыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазіргі таңда 7-20-25 бағдарламасына қазіргі таңда адамдар, халық құрылыс жинақ банкісі арқылы салым салу арқылы үй алатын. Қазіргі таңда бұл 7-20-25 ерекшелігі бұл жерде екінші деңгейлі банктердің қатысуына болады. Екінші деңгейлі банктер арқылы алуға да болады. Қазіргі таңда Қостанай облысы бойынша 7 екінші деңгейлі банкпен келісімшарттар жасалды. Соның ішінде банк центр кредит Қостанай филиалы банкі арқылы 27 өтінім түскен. Осы 7-20-25 бағдарламасымен. Соның 26-сына мақұлданды. Қазіргі таңда сол 26-ты мақұлданғанның 20-сына уже үй сатып алынды. Үй сатып алды. Алды адамдар. Қазіргі таңда. Енді басқа да қонақтарымызды сөзге тарта отырайық. Қостанай қаласы әкімінің баспасөз хатшысы Алмат Зайтұлы Досмұқан отыр. Қазір біздің студиямызда. Осы мемлекет есебінен үй алудың кезегінде қазір Қостанайда, Қостанай қаласы бойынша қанша адам кезекте тұр? Қандай әлеуметтік топтар мемлекет есебінен тегін пәтер алу мүмкіндігіне ие? Жақсы сұрақ, көп рахмет. Өйткені біздің қызметкерлерге де өте жиі қойылатын сұрақтардың бірі. Негізінен мемлекеттік тұрғын үй қорынан және жеке тұрғын үй қорынан жергілікті атқарушы органдардың жалдаған тұрғын үйлерге мұқтаж Қазақстан Республикасының азаматтарын есепке қою қағидаларына сәйкес, сол қағидалардың негізінде жасалған стандартқа сәйкес жергілікті атқарушы орган есепке қою мемлекеттік қызметін көрсетеді. Қазіргі таңда есепте тұрған адамдардың саны 11622 адам, бұл Қостанай қаласы бойынша. Ол топ, яғни ол санның ішіне жаңағы жоғарыда айтып өткен қағидаларға сәйкес 5 топқа бөлінеді азаматтар. Оның біріншісі Ұлы Отан соғысының мүгедектері және қатысушылары, екінші топ жетім балалар және ата-анасының қамқорсыз қалған балалар. Үшінші топ әлеуметтік жағынан осал болып табылатын Қазақстан Республикасының азаматтары. Әлеуметтік аз қамтылған отбасылар. Иә. Төртінші топ ол мемлекеттік қызметкерлер, бюджеттік ұйымның қызметкерлері, ғарышкерлер, ғарышкерлікке кандидат тұлғалар, арнайы мемлекеттік, сонда сирек мамандық иелері, арнайы мемлекеттік органның қызметкерлері және Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес жалғыз үйі авариялық жағдайда деп танылған азаматтар кезекке тұрады. Қосымша баспанасы жоқ, жалғыз баспанасы бар, сол авариялық жағдайда деп танылса. Яғни бұл жаңағы сіз тізіп өткен топтардың бәріне мемлекет есебінен тегін беріле ме, әлде уақытша тұруға мысалы? Жаңа бағдарламаның басында өзіңіз жақсы айтып өттіңіз, тегін дүние болмайды деп. Иә, қағиданың өзі айтып отқандай мемлекеттік тұрғын үй қорынан немесе жеке тұрғын үй қорынан, бірақ сонда қанша тұрса да сондай жалдамалы үйлер, яғни сату құқығынсыз жалдамалы түрде тұратын. Сонда олар жалақы төлей ме бірдеңе? Жоқ, коммуналдық төлемдерін төлейді, сосын азғантай бір жалдама құнын төлейді. Ол 100 теңге, әрбір метріне 100 теңгеден кем болмау, кем.
100 теңгеден аспайды. Яғни өте ыңғайлы. Өте ыңғайлы. Енді бұл тегін тұрған сияқты ғой есеп. Иә, тегін тұрған. Тек қана оның жеке меншігіне берілмейді, ол сату, айырбастау немесе басқа да кепілге қою сияқты құқықтары болмайды. Енді осы тізімнен қазір 11 мың адам тізімде тұр. 11622 адам, иә. 11622 адам. Енді аз адам емес, мысалы, қаншасы осы баспанаға қол жеткізіп отыр бүгінгі таңда? Бүгінгі таңда негізі есепке қою қызметін жүзеге асыратын бізде Қостанай қаласы әкімдігінің тұрғын үй қатынастары бөлімі. Өздеріңіз білесіздер, биыл Астанамыздың мерекесі тойланып өтті. Сонда өңір басшысы Архимед Бегежанұлы өз қолынан жаңа әріптесім айтып өткендей, аэропорт шағын ауданында 200 пәтерлік 200 жалпы саны 200 болатын тұрғын үйлер салынып, жаңағы тізімнен 120-120-дан асатындай адам пәтерге ие болды. Яғни 120 отбасы жаңа пәтерге биылғы жылы ие болды, иә. Ал енді мынау жаңадан жүзеге асып жатқан бағдарламалар осы тұрғын үймен қамтуға байланысты. Енді бұл қаланың өзі, бұл қазір баспанаға мұқтаждығы сөзінің басында айттық қой, қалалы жерде деп. Оның сыртында осы, оның ішінде енді облыс орталығына баспаналы болу әркімнің арманы мысалға. Осы бағдарламалар туралы айтып кетсеңіз өзіңіз, мына әріптесіңіздің сөзін толықтырыңқырап. Иә, иә. Жаңа әріптесім жақсы айтып өтті. Мысалға соңғы шыққан бағдарламаның басты ерекшелігі неде? Соңғы шыққан бағдарлама 7-20-25 бағдарламасының басты ерекшелігі, ата айтып тұрғандай, жылдық мөлшерлемесі 7%. Бастапқы жарна 20%. Және несие беру мерзімі 25 жылға дейін созылған. Ыңғайлылығы сол, егер әріптесім айтқандай, бұрындары халық тұрғын үй жинақ банкісі арқылы, тұрғын үй құрылыс жинақ банкісі арқылы алғашқы жарнадан, алғашқы құнынан 30% жарнасын жинаса, мына бағдарламаның аясында ол 30 емес, ол пайыздық мөлшерлеме 20%-ға дейін төмендеген, және де жылдық мөлшерлемесі 7%-ға дейін төмендеген. Біраз жеңіл дейсіз ғой. Иә, әрине жеңіл. Сол орта табысты адам мысалға жинауға болатындай қаржы, иә? Иә. Орта табысты адам 20-26-27 үміткердің 20-сына банк. Бұл жалпы бұл енді бұның процесі қалай жүзеге асады? Осы 7-20 бағдарламасына, 7-20-25 бағдарламасына қатысу процесі қалай жүзеге асады? Мысалға мен қатысқым келді дейік. Мысал үшін қайда бару керек ол адам бірінші? Бұл бағдарламаға Қазақстан Республикасының кез келген азаматы қатыса алады. Белгілі бір кезек деген дүние жоқ. Сіз өзіңіз ұялғыңыз келсе, жаңа әріптесім айтпақшы, бірінші қайда бару керек? Банкіге барасыз. Банкіге барып, қажетті құжаттарыңыз тізімі беріледі. Сол құжаттарды жинау арқылы өзіңіздің дәрежеңізді растайсыз, өзіңіздің ақы төлейді, табысыңызды растайсыз, ақы төлей алу қабілетіңізді растайсыз. Тапсырыс берушінің арыз берген жағдайда, арыз берген кезінде Қазақстан Республикасында жатақханадан басқа, яғни қазір айтып жатырмыз ғой, 15 шаршы метрден бір адамға кем болмау керек деп, жатақханадан басқа тұрғын үйі болмау керек басты шарттарының бірі. Егер ауылда болса тұрғын үй, ауылда есеп бере ме? Мысалы ауылда үй бар, Қазақстан Республикасында баспанасы болмау керек, яғни мен толықтырып кетсем, осы 7-20-25 мысалға, менің бұл жерде айтып тұрған сөзіңізді білейін, мысалға бір шалғай ауылда үй бар адам, иә, кәдімгі заңды өзінің атында үй бар, бірақ ол шалғай жерде тұрып жатыр, ол облыс орталығында тұрғысы келеді, осы бағдарламаға қатысып үй алғысы келеді. Мысалға мүмкіншілігі жоқ па сонда оның ауылда үй болған үшін? Баспанасы болмау керек. Баспанасы болмау керек. Мысалы кейбір жағдайда, мысалы бұрын үйі болған, сатып жүрген, мысалы ол үйін сатып, мысалы екінші үй алуға болады. Бұл 7-20-25 бағдарламасында қатысуына болады. Осы да, егер сатып жаңа үй аламын десе, бұл бағдарламада мүмкіншілік бар. Мысалы нұрлы жер бағдарламасы, мысалы құрылыс банк арқылы бұрында онда 5 жылға дейін өзінің үйі болмау керек болатын. Қазіргі таңда бұл 7-25-те бұл жерде үй алуға болады. Бүгін саттым үйімді, келесі күні мен осы бағдарламаға құжат тапсыруыма болады? Иә, сосын
жағы платежеспособность дейді қазақша. Төлем жүргізу. Төлем қабілеттілігі болу керек бұл жерде. Ал енді сол жаңа сатып алынатын үйдің максималды құнына бір шектеулер бар ма қойылатын? 7-25. Немесе, иә, осы 7-25 па? 15 миллион теңгеге дейін шек. 15 миллион теңгеге шектеледі. Мысалы, алдында жеке құрылыс компанияларынан бағдарлама бойынша берілмейтінді. Енді қазіргі таңда 7-25 арқылы жеке салушылардың үйлері 15 миллионға дейінгі үйлерді сатып алуға болады. Енді тағы да бір мынадай жағдай бар, иә? Мысалға, өте алыс шалғай ауылдан қалаға емес, осы қаланың маңындағы ауылдық елді мекендер, яғни ауылдық мәртебесі бар елді мекендерден келіп үй алғысы келуі мүмкін. Қазір сонда енді шоғырлану, бір жерге жинақталу, бір үрдісі жүріп жатыр ғой. Сонда сол ауылдық жерден алуға бола ма осы бағдарламаға қатысып? Әрине болады. Жаңа айтып отық қой, бағдарламаның ерекшеліктерінің бірі деп, ол ауылдық жер болсын, қалалық жер болсын, бағдарлама аясында жаңадан салынып, жаңа пайдаланысқа берілген үйден ауылдық жерде. Егер ол ауылдық жерде жаңадан салынған үй болса, салынып жатса, сол үй пайдаланысқа беріліп жатса, сол үйге үміткер ретінде 7-25, 20-25 бағдарламасы арқылы қатыса алады. Ең басты шарт жаңа үй, жаңа пайдаланысқа жаңа берілген үй болу керек. Жақсы, енді осы бағдарламалар қазір көптеген қолға алынып жатыр. Баспана мәселесі қашанда өзекті тұр деп отырмыз. Осында Қостанай қаласы мәслихатының депутаты Берік Ерназарұлы Розали мырза келіп отыр. Жалпы осы сіздер енді тікелей халықпен жұмыс істейсіздер ғой. Осы баспана мәселесін айтып келетін кісілер көп пе сіздерге? Қандай кісілер келеді? Жалпы енді халықпен кездескен кезде, есеп беру кезде көбісі сұрақтар енді сол үй туралы. Өйткені көбісі қазір үйсіз жүр. Жас болсын, жаңа үлкен кісілер болсын, Нұр Отан партиясына келеді. Көбінелер сұрақтары сол үй мәселе болады. Ну, біздің депутаттың енді жұмысымыз тек жаңа не ескерту айту. Бізде ондай өкілет жоқ, барып жаңағы жеке хан кіріп айтып осындай жағдай болып отыр, осы кісіне үй беріңіз деп, ондай бізде өкілет жоқ. Бізге енді жаңағы жолын көрсетесіздер, жөн жобасын тиісіздер, иә? Қай кабинетке кіру керек, қандай документ нелерін жинау керек, біздікі жұмысымыз осы. Сонда бұл сіздерге сол осы баспана мәселесімен келетін қандай әлеуметтік топтардың өкілдері? Не себепті мысалға баспана салған кісілер? Жетім балалар ма, әлде мысалға ауылдан жұмыс болмай кеп, келіп қаладан үй ала алмай жүргендер ме, студенттер ме, енді жас мамандар ма жаңағы оқуын аяқтап жұмыс бастап отырған? Қандай кісілер келесіздер? Көбісі жаңа жетім балалары, содан кейін жаңа көп балалар, көп баласы нелер? Көп балалы отбасылар. Иә, отбасылар. Енді жаңа үлкен кісілер келеді неден, бірақ ол енді ол неге байланысты, ол жаңағы несін положенияға қарау керек, жаңа айлық келе ма, сосын жаңағы нелер кредиттер ештеме болмай жатса, сол бұл неге байланысты көбісі. Сондықтан жаңағы есенелер жаңа положениесі бәрі келіп жатса, онда осы сол кісіге көмектесуге болады. Яғни осы сол келген кісілердің, сіздерге мәселесін айтып келген кісілердің қанша пайыз сол айтылған мәселесі шешілетіндей мүмкіндігі бар? Мысалға, ол өзі жолын таба алмай жүр ме, әлде мүлде мысалға шешілмейтін мәселе ме, жаңа баспана мәселесі келген? Енді мысалға жетім балаларға баспанамен қамту міндеті бар мемлекеттің. Бірақ ол өзі бір білместікпен құжаттарын дұрыс дайындамай сондай жағдайда жүрген жағдай бола ма, әлде басқа жағдайлар бола ма? Ну, мысалы жаңағы жетім балаларын алайық. Жетім бала ондай да болады, мысалы бір документтер жиналмай жүрді. То ана жаңа кезектер келеді, мысалы кезек тұрады, кешке дейін жаңа кіре алмайды сол кабинетке. Ол жағынан бізге келеді, осындай жағдайын түсіріп айтады бізге. Одан кейін жаңа біз уже депутат ретінде барамыз, мысалы қай не мемлекеттік орган болсын, соны кіріп жаңа осындай мәселе шешуге бізге болады. Мысалы өйткені ол кісілер жаңа очередьке, біз просто ана несін жазаламыз да депутат ретінде. Сол бас бізді қарсы алады, одан кейін жаңа сол бүкіл документті тапсырып, оны кішкене ол уақытпен ана кісіге жеңіл болады да.
тез-тез несін документтер жасауға мүмкініз бізде ондай бар. Ал енді жаңағы айлық ретінде қарасақ, есе жаңағы сол кісінің айлық бәрі келіп атса, жаңағы 7 жылға 20% дедік, 25 жылға мысалы, сонда несі бәрі келіп атса, онда сол кісіге бізге біз жаңағы көмек жасаламыз. Ол кісіге, но бірақ та ол жаңағы негізінен байланысты біріншіден кезектінде нелерін баланс, есе жаңағы тағы да сол үйлері болып атса, үйлер құрылыс болып атса, жаңа үйлер беріп атса, сол кезде көмек жасауға болады. Жалпы енді 11 мыңнан астам адам кезекте тұр деп айтылды. Әрине, олардың бәріне бірдей мәселені шешіп тастау өте қиындау ғой. Баспанамен қамтып тастау. Жалпы өте қиын жағдайда мысалға барар жері қалмаған адамдарға бір уақытша баспана ұсыну сондай мүмкіндіктер бар ма жалпы біздің қалада осы? Уақытша баспаналар қарастырылған қаламызда көптеген тұрғындар ол баспаналарды пайдаланып өзінің тұрғын үй жағдайын дұрыстағанға дейін тұрып немесе бір қиын жағдайға тап болған кісілер де болады сол баспана сұрап келеді. Сонда жағдайларда жергілікті атқарушы орган анау баспанадағы орындардың санына қарай бос болуына қарай орналастырып сондай көмек көрсетіп жатады. Енді осында мемлекеттік бағдарламаға қатысып өзіне баспана алған Қостанай қаласының тұрғыны Мейрам Маратұлы Оспанов отыр. Бұл жігітті енді сол жас маман ретінде, жас отбасы ретінде сол баспана тауқыметін біраз тартып барып сол өзінің бір баспанасын тапқан азаматтардың бірі. Осы Мейрам, баспаналы болуды ұзақ армандадың ба? Қалай қолың жетті, сол туралы айтып кетсең? Әрине, мына енді ауылдан келген қарадамалақтың басты арманы осы баспана ғой. Рас, осы 99 жылы Қостанайға келдім, оқуға түстім. Сол өзімнің енді таза еңбегімнің арқасында, ізденпазымның арқасында осы баспанаға қол жеткіздім. Баспаған тауым, қақпаған есігім қалған жоқ барлығын. Енді өзімде кішкентайымнан жетім өскеннен кейін бүкіл осы жетімдігімді алдыға тарттым, әлеуметтік жағдайымды алдыға тарттым. Бірақ ешқайсысы маған ойбай сен жетім екенсің, сенің әлеуметтік аз қамтылған екенсің деп маған баспана берген жоқ. Сөздің ішіне бір мемлекеттік бағдарлама алғаш рет ашылды. Бізде жаңағы тұрғын үй бағдарламасына байланысты бастау, өрлеу деген кезінде сол бағдарламаға қатыстым. Бұл мен 2011 жылы алдым. 2007 жылдан бастап қатыстым, 4 жыл қатыстым, жылына 2 рет болатын ол уақытта. Со барлық нелерге осындай ел азаматтары, депутат мырзалармен кездесіп, енді өзімде журналист болғаннан кейін бұл кісілерді ақылдарын алып, расында жаңа ағамыз айтып отыр ғой, жетім-жесірлерге ұялып бермеген болмасак та көзін көрсету керек. Әр нәрсенің жолын білу керек екен. Көзін білу керек. Мысалы, мен қолымда тұрған бағдарламаға байланысты үйді мен 4 жыл алмай жүрдім. Сосын елбасына жаздым, тікелей мос болды бізде елбасының, оған да жаздым, одан Нұротанға жіберді, Нұротан ең соңында жаңа елбасының өзінің араласуы бойынша тікелей хат жазған кезде маған айтты, осы тұрғылықты жерде Нұротан партиясы бар, соған барып хабарласып, сосын партияға барып хабарласып, жағдайын түсіндірдім, ол кезде бал жинау да бізде. Мысалы, әскери қызметкер болсаң бал береді, бір балаңа бал береді, аяғы ауыр болса келіншегің соған бал береді. Бұл жерде мынаны анықтап кетсеңіз, бұл тегін берілген баспана ма әлде салып отырсыз ба сіз? Мен тегін берілгенде бұл әртүрлі болды, жылда өзгеріп отыр. Бізде бағдарлама жылда қазір дамып келе жатыр ғой, қазір бір орынға түсіп келе жатыр. Бұрында мысалы 10 документ жинайтын болсаң құжат, соның уже келесі қатысқан кезде 8-і жарамсыз болды, 2 документ қана өтуі тиіс. Сонда жаңағында бал жинадым деген кезде барлық балым жүзіп болды. Яғни салым салу міндет емес. Салым салу міндет емес, шот ашу. Шотты ашып, сол уақытты өткізу. Мысалы, мен шотымда мен ашық қойғам кезінде 3 жыл болды. Сосын арасында салып отырдым. Енді бір салып отыру керек. Салып отыру керек. 2 мың болсын, 5 мың болсын, 20 мың болсын, 30 мың қалай болады, салып отырдым. Содан уақыт келген кезде 2011 жылы жаңағы мемлекет бағдарламамен баспана қол жеткіздім. Наурыз ауданынан жаңа үйге. Содан кейін енді
осы көп қиыншылықтар болды енді оны сол баспанаға сонда өзің енді осы сол баспаналы болудың біраз азабын тарттың. Сол жерде сондай қиындықтың туындауының басты себебі не деген өзің бір ұйғарым жасап. Әлі күнге дейін ол себеп бар. Мынау қызметкерлердің, мемлекеттік қызметкерлердің деп барлығын айтпай қойын, немқұрайлығы. Қанша қазір елбасы жазалап жатыр, тәртіпке жазалап, әкімдерді тәртіпке жазалап. Біз жаңада тұрған балалар, осы жас балалар немқұрайлы қарайды. Сен үлкенсің бе, жассың ба, сен анандайсың ба, документ алып бол, бір документ алып келесің, келесің басқа бір документ алып келесің. Анау неге жоқ, мынау неге стаж жазылмаған, соның барлығына. Соның немқұрайлық көп та. Және жастардың, өзіміз сияқты жастардың немқұрайлығына қарай байланысты. Сол көп жүріп қаламыз. Қазіргі бағдарлама тағы да бағдарлама ашылды. Мысалы жаңа сіздер айтып отырсыздар 7, сосын 20, 20. 7, 20, 25 бір бағдарлама. Сол бағдарлама. Оның бағдарламаның алдында нұрлы жол деген бағдарлама. Нұрлы жол болды, иә. Міне, күні кеше ғана тоқтады 31 мамыр. Сол бағдарламаға үлгеріп, тоже бір үйді қарастырдық Заречный ауылынан. Енді былтыр 16 желтоқсанда береміз деп бізге барлығын істетті, барлық документ, барлығын дайындаған кез. Енді әлі бір жыл жүрді. Жаңағы тағы да енді ауданға барамыз, ауылдың Заречный әкіміне барамыз. Бір справка болып, ана алып па, мынау жаңа немқұрайлық. Сонда несі, сонда біздің уақытымыз қайда, қазір мен жұмыстан шыға алмайсың сөздің ішіне кіріп. Бір жұмысқа кешігіп қалсаң. Соның барлығын рет-ретке келтіріп, бүкіл құжаттарды, мысалы алты құжат болса, сол алты құжатты, мысалы әкиматтың қасын істеп қойса деймін де, мысалы нотариусты, светті оформлять ететін барлығын. Уақытша, мысалы, мерзімдік жұмыс болғаннан кейін, уақытша бір кабинет ашып, соны істеп, ешқандай не болмайтын. Халық та тыныш, барлығы да қол жетімді бағдарлама болатын. Осы әрбір жерге мына бір су жасау үшін, келісімшарт үшін, затоволдың орталығына барасың, екінші басқа бір жерге барасың, ол жерде біреу болады, болмайды, мысалы, қарап отырсаң, қаншама қиыншылық. Ал бірақ мемлекет бізге беріп тұр үйді. Қолымызда, кілтімізде қолымызда, барлығы да. Ал осы құжатты рәсімдейтін кезде осының немқұрайлықтары бар. Бірақ мемлекетте, Құдайға шүкір, қазір көп бағдарлама бар. Соның көзін тауып, қатысып отырса, ешқандай бір жер жемқорлықта жоқ, ешқандай не жоқ. Жасайсың. Өзің адал еңбегің. Адал еңбегіңмен, иә, ары қарай баспаналы болуға болады. Болады. Иә. Жалпы қазір осы кез келген бағдарламаға қатысып, сол бір белгілі нәтижеге қол жеткізу үшін мүмкін ол бір әдігі кәсіпкерлігіңді ашу болсын, я болмаса жаңа баспаналы болсын, расында бізде құжаттар өте көп. Дайындау көп, көп өте жиналады. Көп. Осының себебі неде деп ойлайсыздар, енді сіздер мемлекеттік қызметте жүрсіздер, депутат мырза. Не себепті бізде қазір осы компания, осы кез келген бір жұмысты бастау үшін қағаз бастылық өте көп? Енді менің бір айтарым, 7-20-25 бағдарламасы болсын, нұрлы жер бағдарламасы болсын, қазіргі ерекшелігі, жергілікті атқарушы орган үкімет болсын, бұл бағдарламаларға өзінің қатысуын азайту негізгі болсын. Яғни екінші деңгейдегі банктерге осы жұмысты беріп, сол банк арқылы, жаңа айтып отырмыз ғой, осы бағдарлама арқылы пәтерге ие болу үшін сіз бірінші банкіге барасыз. Бұл жерде айта кететін жағдай, 7-20-25 бағдарламасына бағдарламасы бір бөлек, жаңағы айтып отқан кезек дей тұрған адамдардың шаруасы да бір бөлек. Бұл жерде ол кезекпен берілмейді. Онда ешқандай кезек жоқ. Кез келген адамға, кез келген дәрежедегі адам қатысады. Және ол ұлттық банкі жүргізіп отқан бағдарлама негізінен, және ұлттық банкінің басшылығымен екінші деңгейдегі банктер осы 7-20-25 бағдарламасын жүзеге асырады. Сондықтан бұл жерде енді үкімет жылдан жылға осы баспана мәселесіне келген кезде үкіметтің жергілікті атқарушы органының қатысуын азайтуға тырысып жатыр. Сондықтан бұл жерде қандай да бір қосымша бір сұраныстар, қосымша бір құжат сұрау, бұл барлығы банкіге байланысты. Осындай бір өзімнің ойымды айта кетейін. Яғни бұнда жаңағы айналып қашып құтылуға болмайтын үрдіс қой бір, иә, жаңағы құжат жинау, қағаз басылып. Жоқ, бұны бір жолға салуға болады негізінде. Мысалы қазір мен енді барлықтарыңызды үйде алдыңыздар, рәсімдейсіздер. Өзі үш ақ нәрсе ғой, коммуналды қызметтер, су, свет, жарық, сосын газ. Осы үшеу. Осы үшеуін рәсімдеу үшін үш жыл өміріңді сарп етесің. Осы үш не? Соны ойлаймын да, жергілікті әкімшілік бар ғой, акимат бар. Солар деймін де, жаңағы қызметкерлердің барлығын бір кабинетке қойып қойса. Келдім, рәсімдедім, болды. Ары қарай кетті. Бұл жұмысқа кедергісін келтірмейді де. Мысалы жұмыс істеп отырған, қазір бір минут жұмысқа қалуға болмайды сөздің ішімен. Осы бір жерін дұрыстап жүрсе, жаңағы мемлекет бағдарлама ары қарай қарқын бас жасай беретін еді.
жана рәсімдеген келеді. Жалпы енді осы мінекі мемлекеттік бағдарламалар осы баспана мәселесін шешу үшін бірінен соң бірі қабылданып жатыр. Берік Ерназарұлы, осы бағдарламалар сіздің пікіріңізше өзінің тиімділігін көрсете алды ма? Қаншалықты тиімді мысалға халыққа? Қаншалықты мүмкіндік бере алады осы бағдарламалар жалпы көпшілікті баспанамен қамтуға? Өзіңіздің ойыңыз қандай осыған байланысты айтатын? Нұрлы жері болсын, 7-20-25 болсын. Былай енді қарасақ, 5 жыл бұрын осы Қостанай қаласында сол ескі қала болды да, қазір қарасам бір жылдың ішінде екі жаңа шағын аудан ашылып жатыр. Сонда ол енді менің ойымша осындай құрылыс болып жатса, әкімдер қолдап жатса, осы несін құрылысты бюджет жаңағы ақшаларын беріп жатса, онда не қазіргі мысалы жаңа айтты ғой, қанша 500 бір нәрсе жаңа пәтерлер берді да, осы жаңа жылдың аяғына дейін тағы 1-2 мың, кеше әкім Базыл Шамханұлы өзі айтты, жаңа есеп беру мәслихаттарға 2 мың пәтерлер береді деп осы жылдың аяғына дейін. Келесі жылда тағы да вот менің ойымша, если осылай болып жатса, жылда бір 1-2 мың пәтерлер беріп жатса, нұрлы жер, жаңа нұрлы жол, жаңа 7-20-25, онда бәрі орындалады деп сенемін. Жер телімін алып, өзі ешқандай бағдарлама қатыспай, жеке өзі үй салуда адамдардың, тұрғындардың бір қарқынды жүрді бір кезде. Қазір қалай жүріп жатыр осы мәселе? Әлі де жер телімдерінің кезегінде тұрғандар бар ма? Әрине, жер телім кезегі бар. Жер телімінің қарқынды жүрді дедіңіз, енді қазір жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ол Қонай шағын ауданында, қателеспесем, 2 мыңға жуық жер телімі дайындалып жатыр. 2020 жылға қарай мекен берілуі тиіс. Елбасының айтқан сөз бар ғой, тек бос жерлерді ғана бере бермеңдер, ол жерді дайындап, халыққа дайындап беру керек. Себебі осы сол бір үлкен мәселе болды кезінде, иә, мынау Заречный ауылында, екінші Қостанайда елге жаңағы жер телімдер берілді, алып алды да, салып алды, бірақ не жаңағы жарық жоқ, не жол жоқ, бір коммуникациялық инфрақұрылым келмеген екен. Соның барлығы ескеріліп қазір Қонай шағын ауданында жер телімдер дайындалып жатыр. Қазіргі таңда коммуникациялық инфрақұрылымдар жүргізу жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Сол жаңағы газ дейміз, жарық дейміз, су дейміз, сол мәселелер шешілгеннен кейін кезекте тұрған адамдардың кезектеріне сәйкес жер телімдері берілетін болады. 2 мыңға жуық жер телім, иә. Дәл қазір ондай жалпылама жер телімдері қалада, қала аумағында беріліп жатқан жоқ. Беріліп жатқан жоқ, ондай беріліп жатқан жоқ. Өйткені себебі жаңағы инфрақұрылымдарды дайындап жеткізіп бергеннен кейін ғана жер телімін дайын жерлерді беру сондай тәжірибесі бар, жоспар бар, иә. Қазір сол жаңағы Қонай ауданында, біз шағын ауданында қазіргі таңда біз жаңағы су электрмен жабдықтау, жол жасау жұмыстары биылғы жылы ақша бөлінді мемлекеттен, республикалық бюджеттен, айттым ғой, 7,5 миллиард ақша бөлінді. Осы Қонай шағын ауданында осы жылы, келесі жылдары аяқтау бізде жоспарымызда бар. Ал жалпы мынау нұрлы жер бағдарламасына да тоқтала кетейікші. Бұл бағдарлама әрі қарай жалғаса ма? Бұл бағдарламаның ерекшелігі неде жалпы? Нұрлы жер бағдарламасы осы 7-20-25 бағдарламасымен бірге жүреді. Яғни үйді сатып алу кезінде нұрлы жер бағдарламасы арқылы да алуға болады. Мысалы, нұрлы жер бағдарламасында бірінші жылдық пайызы 5% болса, ал алғашқы жарнасы 30-50%-ға дейін барады. Нұрлы жер бағдарламасы жалғасатын болады. Өйткені біздің жаңа инженерлік құрылым, үйлер салынып жатқан осы нұрлы жер бағдарламасы арқылы. Жаңағы Қонайға инфрақұрылым жүргізіліп жатқан, мысалға сол бағдарламаның аясында ғой. Нұрлы жер бағдарламасы аясында жүріп жатыр. Енді бұның ерекшелігі қандай мысалға нұрлы жердің? Ол жерге инфрақұрылым жаңа тартылды. Жер телімін алған кезінде мысалға мен маған жаңағы бір жеңілдетілген несие беріле ме, әлде өзінің қаржысына ары қарай сала беруіне бола ма, әлде тағы да басқа жолдар бар ма?
Енді жер терімін алғаннан кейін енді өз қаражаты есебінен жүргізіледі. Ал жаңа канализация тарту олар мемлекеттік қаражат есебінен. Енді ол мысалы үй салынады, ол өз ішіне тарту үшін өзі қаражат төлейді. Жоқ, үйді мысалға өзінің бұл жерде нұрлы жер бағдарламасында сонда үйді тек өз қаражатына ғана саласың ба, әлде жаңағыдай үй салуға да берілеме несие? Мысалы, жаңа жинақ банкіне арқылы, мысалы, қазір ол бағдар банкте мысалы болады, мысалы 12 миллионға үй тұрғызсаң, соны 6 миллион 50% жинап, өзің үй салуға болады, мысалы. Ол қарастырылған. Сөз аузыңызда. Жаңа айтып отыр ғой, расында нұрлы жер бағдарламасы бұл өте тиімді. Бұл тиімділігі сонда, бұл ана көп қабат дүйеміз, бұл жер үй. Мысалы, біздің алып атқанымыз, жерді бірінші кезекте тұру керек, сосын жергілікті әкімдікке барасың, сосын жаңағы өтінім жазып, содан кейін егерде әкімдік беретін болса жерді, сол жерді рәсімде банкке барасың. Банк сіздің бүкіл жаңағы төлеміңізді өлшеп, егерде төлемақы төлей алатын болсаңыз, қабілетіңіз болса, сізге хабарлама береді. Осы бағдарламаға сіз сәйкессіз деген, оны барасында жергілікті әкімдікке тапсырасың, сол әкімдік сізге дайын үй береді, дайын салып берген жер үй мысалы. Он сотығымен береді, мысалы, немен, он сотық жерімен береді. Бұл бағдарламаны аясында 70 шаршы метр, сосын 90, сосын 110, сосын 100 жаңағы бағдарламаға байланысты қатысады. Бұл жерде жаңағы жартысын өзің төлейсің, жартысын мемлекет субсидия береді. Жаңа, мысалы, 160 айын төлейтін болсаң, соң 60 мың мемлекет өзі төлеп бірді. Сіз өзіңіз осы бағдарламаға қатысып отырмын, иә. Қатысып отырсыз. Оған басында баспана болсын, болмасын, оған бұл кезде ешқандай бағдарлама қараған жоқ. Мысалы, алуға тиісіз. Қостанай ауданында. Иә, ауданында. Иә, иә, Заречныйдан. Енді нұрлы жер қобыл. Бұл енді Қонай дегеніміз енді Қостанай қаласы ауданы. Ол қаланы, иә. Қаланы аумағын айтып тұр ғой, иә. Енді Заречныйдан да қала қаласы. Жа, айтып отқан бұл пилоттық бағдарлама жаңа. Пилоттық. Бұсын айтып отқан пилоттық бағдарлама. Пилоттық бағдарлама арқылы жаңа үйдің жарты сомасын жинайды, сосын қалғанын мемлекеттік өзінің жеңілдетілген пайызымен қалған төлейді. Ыңғайлы дейсіз. Өте ыңғайлы. Бірақ ол жаңағы үйдің иесі оны қайтаратын шығар түбі? Нет, қайтарасың. Өзің жаңағы кәдімгі несиедегі үй сияқты төлеп отырасың айына. Бірақ жаңағындай жеңілдіктер бар. Пайыздық аз. Пайыздық борышы. Мынандай 25 жыл деген жоқ онда мысалы. Пилоттықтен бұл енді өзі сынама ретінде қабылданған бағдарлама. Сынақ ретінде. Сынақ ретінде, иә. Соған несеп, енді қазір оны тоқтатты да, қазір басқа бір жеті жаңа 25-ке ауыстырып жатыр бағдарлама. Нет, бұл жерде 7-20-25 бағдарламасы мен нұрлы жер бағдарламасы екеуі нет, бұл жерде қатар жүреді. Қатар болғанда қалай? Екі бағдарлама өзінше бөлек қатар жүре бере ме, әлде екеуі бір бірігетін жерде тұстары бар ма? Бірігетін жері жоқ. Бұл жерде мысалы адам, мысалы өзім мен үй алуға барсам, мысалы өзіңе ыңғайлысы мысалы нұрлы жер арқылы. Бұл жерде сіздің айтып отырған 7-20-25 бағдарламасы қабылданды деп нұрлы жер бағдарламасы тоқтап қалған жоқ. Ол жүре береді. Енді осы тұрғын үй жаңағы қалай болғанда да мемлекеттің тапсырысы арқылы мемлекеттің қаржысына салынып жатыр деп отырмыз ғой, иә. Бірақ көп жағдайда сол жаңа үйлердің сапасына да көп сын айтылып жатады. Өзіңіз жаңа үй алған кезінде қолайсыздықтар болған жоқ па? Енді бір жағынан мақтанғандай боласың, наурызда бір ең сапалы үй, сол мен тұрып жатқан үй. Басында болды, енді ана жер төлемге су жиналды, содан кейін оны жаңағы біздің ПКСК уақытында жойып, сапалы жылы үй, ешқандай салқын емес. Құрылыс сапасын әрине тексеретін арнайы мекемелер бар, иә. Дегенмен енді барлық сұрақ бұл жерде әкімшілікке барып тіреледі ғой. Қазір өзі халықтың арасында әзілге дайналып кетті. Бір жерде бір қиыншылық болатса әкім қайда қарап отыр деген сияқты мәселе көтерілетін. Сондықтан мен енді Алмат мырзаға бағыттағым келіп отыр осы сұрақты. Жалпы салынып жатқан үйлердің құрылыс сапасы қалай бақыланады? Неге бізде осы соңғы кездерде осындай сапасыз тұрғын үйлердің саны, жаңадан салынып жатқан үйлерде енді осындай оқиғалар кездесіп отыр. Енді сіздің
айналды бүйіріп сол жаңағы жарылған үйге келіп тоқтап жатырмыз ғой. Ол жағынан осыған дейін де. Оның алдында да енді болды осы жаңа үйге қоныстанған тұрғындар шағымданған жаңағы. Әрине жаңа ұлғалға байланысты. Әлішек айтып жатыр ғой, менің Наурыз ауданындағы ең бір сапалы үй деп. Сол сапалы үйдің өзінде де жер төресінде су пайда болды, оны дер кезінде жойды деп. Енді қазіргі уақытта да көптеген тұрғындардың көптеген мәселесі сол жер төле мәселесі, яғни үйдің отыруына байланысты судың пайда болуы. Енді ол жағынан үйдің сапасы қабылданған кезде ол үй мамандардың тексеруінен өтеді, қабылданады. Ол жылдың өзінің бір әрбір жылда болатын үйдің отырысынан пайда болатын судың пайда болуы. Ары қарай жаңағы нешек айтпақшы, жұмыс істелініп жатса ПКСК-лармен, ол жойылатын дүниелер, ол болып тұратын дүниелер ғой. Сондықтан сапасын тексеруге келгенде үйдің сапасын арнайы мамандандырылған бақылау, мысалға әкімшіліктің рөлі қандай бұл жерде? Бақылау жұмысы үйдің салынуына, оның жобаға сәйкес келуіне бақылау жүргізетін бізде арнайы орган бар. Ол облыстық мемлекеттік сәулет бақылау мекемесі айналысады. Сол мекеменің құзыретіне жатады бақылауды құрылыстың басталғанына дейін, аяғына дейін бақылау жүргізу құзыреті солардың жұмысы сол кісілердің құзыретіне жатады. Әкімдіктің бұл жерде ешқандай құзыреті жоқ па? Әкімдікте тексеріс бойынша құрылыс бөлімі қабылдамай ма? Сіздер қабылдайтын? Жоқ, бұл жерде біз администратор, ақша бөлуші мекеме. Бізден ақшаны біз мысалы әкімдікке тапсырып беруші, олар заказчик дейді ғой, тапсырыс беруші осы Қостанай қаласының әкімдігі болып табылады. Бұл жерде енді жұмысты бөліп қараған дұрыс. Қостанай қаласының әкімдігі құрылыс бөлімі тапсырушы болса, ол жобаны дайындайтын басқа бір ұйым болады, өйткені құрылыс бөлімінің оған мамандықтары да болғанмен де құрылыс саласында, бірақ ол жұмыстар белгілі бір сол салада жұмыс істейтін лицензиясы бар ұйымдардың құзыретіне жатады. Сондықтан ол тапсырыс беруші дегеніміз, ол бар жерді тексермейді, құрылыспен де айналыспайды, ол тапсырыс берді үкімет тарапынан, ары қарай жұмыс басталып кетеді. Яғни жерді дайындау ұйымдары болады, жобаны дайындайтын бөлек ұйым, сол жобаға сәйкес салатын құрылыс ұйымы болады. Неге сол сондай бір байланыс арқылы жүзеге асатын дүние. Сондықтан айтып отырмын ғой, кез келген құрылыстың, соның ішінде тұрғын үй құрылысы болсын, жобадан бастап, фундаменттен бастап, оны бітіп пайдалануға берілуіне дейін қадағалайтын бізде облыста, Қазақстан Республикасының облыста арнайы мекеме бар. Бір ауыз сөзбен бүгін хабарымызды қорытындылап жіберсек, баспана мәселесі қоғамдағы шиеленіске себеп болуы мүмкін бе? Оның алдын алу үшін не істеуіміз керек? Алмат Мырза. Баспана мәселесі шиеленіске себеп болуы мүмкін емес деп ойлаймын. Себебі жаңа өзім айтып өткендей, Астананың мерейтойына қарсаңында Архимед Бегежанұлы мүгедек жандарға, жетім балаларға, Ұлы Отан соғысының қатысушыларына пәтер кілттерін бергенде, енді мен баспасөз хатшысы болғаннан кейін өзімнің лауазымыма байланысты сол жерде болдым. Сол кездегі пәтер кілтін алып жатқан адамдардың, азаматтардың көз жасын көрген кезде, қуанышын көрген кезде ойлайсың, шынында да баспана мәселесі осы нұрлы жер бағдарламасы болсын, 7-20-25 бағдарламасы болсын, өте тиімді және қарқынды жүріп жатыр деп ойлаймын. Сондықтан бұл жерде тек қуаныштан басқа ештеңе көрген емеспін. Негізі айта кететін болсам, осы біз жаңа айтып жатырмын ғой, жаңа шағын аудандар пайда болып жатыр. Менің ойымша бұл жерде шиеленістер туындау себеп жоқ деп ойлаймын. Және де мен осы 2000-бұрынғы жылдармен салыстырғанда, мысалы біз осы Қостанай қаласына 2008 жылы келгенде біз тоже үйді жалдап жүрдік. Құдайға шүкір 2011 жылы осы мемлекеттік бағдарлама арқылы үй алдық. Енді қазіргі таңда осы баспанаға мұқтаждықты басыңыздан өткіздік. Қазіргі таңда осы мен қарап отырсам, осы 2011-18 жылдар арасында бұрынғыдай пәтерге деген мұқтаждықтар азайып келе жатқан. Өткірлігі жойылып келе жатыр шамалы. Келе жатыр деп айтамын. Айттық жаным, жаңа шағын аудандар ашылып жатыр. Ары қарай
жана бағдарламалар қосып атса, нұрлы жер сияқты, жаңағы 7-20-25 сияқты, ойлаймын болашақта бәріміз бәрі жақсы болады деп соған сенемін. Бұл шиеленіс тудырады, өйткені басында баспана болмаса. Бұлар талай жастар осы баспанасы жоқтығынан айырылысып кетті. Мен де өзім кезінде арасында әлеуметтік жағдайымыз төмен болған шамалы не болды, қиналыстар болды. Баспананы алдық, барлығы орнына келді. Ана айтады ғой, біреу бала тойып секіреді, біреу тоңып секіреді дейді. Сондықтан қазіргі таңда шиеленістің бәрінің алды алынып жатыр. Көп бағдарламалар қабылданып жатыр. Соған байланысты, егер де басыңда баспана болатын болса, ешқандай шиеленіс болмайды. Егер де баспана болмайтын болса басыңда, шиеленістің көкесі сонда болады. Яғни, бұл жағдай әрдайым билік басындағылардың бақылауында, жіті назарында болу керек. Баспана мәселесін туындауына басты себеп әрине баға. Миллиондаған теңгені қалтасынан суырып беруге екінің бірінің шамасы жете бермейді. Сондықтан амал жоқ баспананы қарызға алып, ұзақ жыл несие төлеуге тура келеді. Бұл әлдегінгі пәтер ақы төлегеннен жақсы әрине. Осы тұста өзгелерден кем болмасқа қажеттің бірі байлық, ал бай болуға кәсіп керек деген Ахмет Байтұрсынұлының сөзі еске түседі. Ендеше өмірден тосын өзгеріс күтіп, күн өткізбей, белгілі бір кәсіпті игеріп, өзіміз әрекет етсек, баспаналы болу бақыты да жақындай түсері анық. Ең бастысы елдің мүдде тұрмыс тауқыметінің тасасында қалмауы тиіс. Эфирде келесі жүздескенше, сау-сәлемет болыңыздар.